Тайф компаниялар түркімі бүгін ұзған елгі қамбайлың 9 ойындағы шенлікі нәтиже ясады. Онда ұйышма акционерлары, директорлар совет әғзәләрі, қампредприятия жетекшілері қотнашты. Сұңғы 2 елді иқтисатта жидді өзгерішілер бара. Россияға қората кіртілген санкциялар етіштір өлкәлеріне йығынты ясы. Шушы шартларда тайф компаниялары нешек ішлеген, нәтижелер неден ғибәрәт? Олдағы материалыбыз шул хоқта. Практически с самого начала 2022 года наша страна оказалась под давлением небывалых в мировой истории экономических и политических санкций. 2022 жыл иқтисад үшін бұрылыш жыры болды. Айрыша жетіштіру тармағында шлеуші предприятиялар үшін. Ол ауырлықларға тайф компаниялар түркімі де юлықты. Россияға қората кіртілген санкцияларының қодғилығына қорамастан, жәмғият предприятиялары йылны яхшы көрсеткіштер білен тәмамлай алған. Сибур білен бірлешкен компанияларын есепке алып, тайфының шиста кірімі 1 триллион 100 миллиард сумнан арта. Шул есептен компанияның өз кірімлері 600 миллиард сумнан көбірек. По показателю доходов от продаж. Сатудан алынған кірім бойынша көрсеткішілер ұзған йыллардан юғарырақ болды. Бұл өз шыратында Россия түбәкләрінің бюджетін толландыру мүмкінлігі бере. Пополнять бюджеты субъектов Российской Федерации. Өткен йылларда тупланған запас юғары білімлі кадрлар ярдәмендә тұтырықлылықны соқлап қала алғандар. Қотлаулы вазгиятта да үсіш мүмкінліклерін табалар. Кірімнер предприятиені олға таба өстіруден тыш, ақшаны социал проектларға юнәлту, спортқа булышлық ету, хайрия мақсатларында қолдану мүмкінлігі бере. За 28 лет компании группы Таиф инвестировали в различные направления на более 2,6 триллиона рублей. Таиф компаниялар түркімі 28 жыл ішінде түрлі юнәлішлер инвестиции буларақ 2,6 триллион сумақша кіртті. Әлбәтті, түбі иқтибар яңа цехлар, комплекслар ашу, бұлғанларын яңарту тізіклендіруге, энергияны соқлау, экология программаларына, социаль юнәлішке берілді. Социальный направленности – это вклад в развитие работников коллектива. Шулайық бүгін Таифның директорлар советы рейсі вазифасына Рүстем Сүлтеевна, рейс орынбасары етіп Руслан Шихабеддиновны сайлау турында қорар қабыл етілді. Жәмғиятның идара рейсі Альберт Шихабеддиновның да уәкілі Лера Росланда. Гүлнәс Ифединова, Тимур Бикмурзин, Владислав Баташников, Дмитрий Шлемин, Йоналасыр каналы. Бүгін Татарстанда үлкендерін құқықын яқылау үшін бұлдырылған қойнар линия телефоны шледі. Оңа шолтыратушыларына Дәулет Советінің Мәрхәмәт Хоттың қыз депутатлар бірләшмәсі вәкілләрі тыңлады. Көбірек районлардан шолтыратқанлар. Пенсиядегі бір қоным жемеңа транспорт үшін тошламалы картына Татарстандығына түгіл бошқа түбеклерді де қолану мүмкінлігін бұлдырыны сұраған. Пенсияны есеплету, орлардан сың тірнәклену, шифаханәлерге юламалар олы бойынша да бик көп сұраулар келген.